Кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына бүгін тура 30 жыл. Бұл мереке бір ай көлемінде аймақпен қала төңірегінде тойланып келеді. Бас аяғы соғыста бақилық болғандарды еске алу, яки ардагерлерді ардақтау мақсатында 42 іс-шара өткізілген. Ал бүгін облыс әкімі Асқар Мырзахметовтің тікелей бастамасымен ауған аумағына аттанып, ерлікпен борышын өтегендер марапатталды. Кеңес әскерлері ауған аумағына кіргізілді. 10 жылға жуық уақытқа созылған соғыста қаза болғандарды бүгін көпшілік тағы бір еске алды. Өңір басшысы Асқар Мырзахметов жеңіс саябағынан арнайы орын белгілеп, ауған ардагерлеріне ескерткіш қойдырған болатын. Міне бүгін сол ескерткіш маңында көпшілік жиылып, соғыста қаза болған сарбаздардың рухына тағзым етті. Ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Мереке әрмен қарай қалалық мәдениет үйінде жалғасты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Бекболат Серікбекұлы сом соғыстың қиындығын айтып, жауынгерлердің ерлігі әрдайым ел есінде екендігін жеткізді. Үш он жылы өтсе де, ауған соғысының жаңғырығы, оның ауыр зардабы әрқашан ел есінде сақталып келеді. Бұл қырғын соғыс бір кезеңнен ғана қасіретті болып ғана қоймай, болашаққа да зардап негізді. Ол талай шаңырақты шайқалтып, мыңдаған ортақтың өмірін қиып кетті. Жиында облыс әкімінің құрмет грамотасымен 11 азамат марапатталды, ал алғыс хат 5 ардагерге табыс етілді. Сондай-ақ Жамбыл облыстық мәслихат хатшысы Бағлан Женәліұлының құрмет грамотасы 5 ардагерге берілсе, 9 азамат қорғаныс департаментінің құрметіне ие болды. Сап түзеген ардагерлердің кездесуінде мерекелік төс белгі тағылды. Қаржылай сыйлықта қалыс қалмады. Ауғанда борышын өтеген әрбір ардагерге 60 мың теңге көлемінде сыйақы табысталды. Бұның барлығы өте үлкен, біздің облыста жасалып отқан үлкен іс-шара. Бұған мен тағы да айтамын, барлық халқымызға, облыс басшылығына өте үлкен рахметімді айтамын. Ауған соғысы ардагерлерін марапаттау шарасы әрмен қарай концерттік бағдарламаға ұласты. Айта кетейік, облыста қазір мыңнан аса ауғандық ардагер тұрады. Оның тең жартысы Тараздың тұрғыны. Жыл сайын мемлекет тарапынан бұл азаматтармен соғыста қаза тапқандардың отбасына түрлі қолдау көрсетілуде. Отан алдындағы борыштарын өзге елде өтеп, сұм соғыстың куәгерлер болған ардагерлердің көрсеткен ерліктері өскелең ұрпақтың санасында үлгі өнеге болып қала бермек. Перизат Қуатқызы, Азат Байтемір, 77 News.